Ақылды бейсенбі кешінің аясында Кентау жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің өндірістік директоры Құрманбеков Бақыт Бейсенбековичпен тамаша кездесудің куәсі болдық. Бұл кездесу барысында облыстың ауыл шаруашылығы саласындағы қазіргі жай-күйі мен жетістіктері туралы мағлұматтарға қанық болдық. Соның ішінде алма өндірісінің даму қарқыны жайында сөз қозғалды. Кеш қонағы Бақыт Бейсенбекұлы тек шаруашылық жөнінде ғана ақпарат беріп қоймай, өзінің еңбек жолымен де бөлісті. 15 жыл әкімшілік қызметте жұмыс жасап, одан кейін асфальт зауытының директоры лауазымын абыроймен атқара жүріп, агроном мамандығына бет бұрғандығы біздің өмірлік көзқарасымызға біршама өзгерістер енгізді. Бақыт Бейсенбековичтің бұл қадамға баруы табиғатқа, отанға деген сүйіспеншілігінде екендігі байқалды. Ол кісінің айтуы бойынша, табиғаттың берген байлығына өзгеріс енгізбей, жұмыс жасау адамға қуаныш сыйлайды. Осы кештен тағы бір түйгенім, ұлық болсаң, кішік бол деген қазақ мақалының маңыздылығы. Ол кісінің қарапайымдылығы, ата-анасына деген құрметі мен жан ұясына деген қамқорлығы мен үшін өмірлік құндылықтардың қадір-қасиетін бір шама ұғынуға мүмкіндік берді. Бұл кеш мамандық таңдауда ел арасында сәнге айналған мамандықтар немесе лауазымды беделді болуға емес, өзің ұнататын, халқыңа пайда тиетін, Қазақстан Республикасының экономикасын дамытуға үлес қосалатын болса, кез келген мамандықтың көзін табуы керек екендігін ұғындырды. Болашақта қандай маман болмасам да, сол саланың дамуына үлес қосатын тұлға болуға талпынатыным сөзсіз.